Қырым-татар театрының чоқ асырлық тарихы бар. Дүниеда екене, Қырым-татар театрының аят елі қалқымызнен бағылыдыр. Та 19-ші асырдан башлап, Қырым ханларының азбарында театраль сыналаштыруы аде толған. Ләкен тек 1901 сенесі Бақшысарайда, айры бір бинада профессионал театр мейданға келді. Сыналаштырған пьесалар арасында Мольерның Зораки Табиб, Гогольның Эвленов, Наримановның Наданлық, Пушкин Саран Пехливан, эсерлеріні қайт етмек мүмкін. Роллеріні Джелял Миинов, Осман Заатов, Сеттар Мисхорлы, Исмайл Лютфи, Абдулла Терлекчи ойнаған еді. Санада қойылған ілк пьесалардан бірісі Сейт Абдулла Озенбашлының «Олажаға чәре олмас» серлевалы пьеса олды. 1923 сенесі Қырым татар театр труппасы Ахмеджетке көче. Верус труппасынен бераберлікте Қырым девлет драматик театрының бинасында чалыша. Иш күнлері де айры еді. Автада 3 күн девамында санада рус тілінде ве 3 күн Қырым татар тілінде спектакльлері қойылайды. Милли труппа ойледі айры бір бинаның сайбы олмады. Тамам 1922 сенесінден башлап, 1937 сенесіне қадар деверні қалқымыз үйчін қиын заман олса да, театршынаслар ренессанс девері деп адландыралар. Милли драматик мектебінің темеліні қойған театрның санасында мешур режиссер, драматург, бестекер, белі актерлар чалышқанлар. Оларның арасында милли санатымызның эфсанесі Айша Дитанова да бар. Тамам Бухадан, Эмджингтен Эвель, МД Гайрдан Текленлиген Театр Мазнан, Унун Тариханан Шатадар, Айша Дитанаванан Баранджи Роллеранден Барасса, Бубахчисарай Чешмеса, Адла Спектакленде, Зарема Роллядар. Санада Бутун Дуньяга Белле Олган Классика Серлернан Саналаштруванен Берабер, Чух Истидатла Драматург, Умер Ипчи, Абдулла Лятив Заденан Пьеса Ларада, Нумаиш Этельген. Афсуске шу иджади фалиетке дженг аяқ чалды. Қырым татар верус театры Джебек театрге чевріле. Олар невбет-невбет, керич веджанкойге кетіп, қырымны қорчалаған аскерлер огынде концерт программалар или чықышта болынайдылер. 1941 сенесі күзде театр енді немселернен ижғал етілген Ахмеджетке қайта. 1944 сенесі ісе Романияға алып кетіле. 1944 сенесі ноябрь 15 күні Романия азат етілген сон Қырым татар театрының артистлері Констанциядан Евге қайтмақ үчін елға чықалар. Амма бір ярым айға тешкеру фильтрацион лагерге түшелер. Да соңра есе қалқымыз сұргын олынған ерлерге Орта Азияға еланылалар. Айша Дитанова есе Таджикистанға келіп чықа. Сұргынлік еллары театр өз ішіні тоқтатты. Arada Deryanen Deniz var. Cenk'ten evvel ve Cenk'ten sonra. Çünkü Cenk'ten sonra yok derecedeydi. Adamlar olsa da bazı adamlar saklandılar. Tiyatro artistleri ve ilahi. Ama o harbiler kimse çalgıcı, kimse türkücü, kimse oyuncu. Böyle şekilde devam eteydiler ama böyle bir tiyatro dep, tiyatro gruppası mahsus spektakler koya böyle şey yok edi. Қайт етмелеке, ғұрбетте мелей санатымызны инкишаф етмек, не қадар қиын олса да, Қырым татар мединиетінің сақлап қалмасына әрекетлер не дейсе япылып тұрған. Оларының арасында спектакль левхалары да бар еді. Мен ақылымда бар, меселе, Абләмит Умеров. Менде оннан да зияде бүгінде алып барыжы олмады. О қадар ұста, о қадар сөзге кәмел, күчлі бір инсан, интеллектуал. Олар қайтарма концерті вақытында бөле бір эпизодлар қояйдылар, инсценировка. Бек күлінчілі бөле бір мерақлы адамларыны шенгіледілер ве милли рух ашылайдылар. Узбекистанда театр хадимлері тарафындан Қырым татар тілінден узбек тіліне тәржіме етілген саналаштырма қойылған еді. 1980-ші сенелер перестройка вақытында, перестройкадан да бекім кечкендер бір қаш, перестройка заманлары. Жизақта мен яңылмасам өзбекче қойған еділер Юсуп Болатының дубаралы тойыны. Ве газетлерде язған еділер бұ аққында. Ве Юсуп Болатынан да чағырып консультация алған еділер. Яғни жизақтаки драм театр
Қырым татарча спектакльні өзбекче чевіріп, сахналаштыра. Шу янгіл олмаған вақытта, санатымыз чешіт юнелішлерді еп инкишаф етіп тұрды. Кет-кете, ижадиду гереклер ашылды, концертлер кечірілді, сиерджілерінің сайысы да артайды. Фақат милли театрымыз тек 1989 сенесі, яныдан жанлана білді. Ахмеджитте Менделеев сухағында уа бина айрылды. Ве 1990 сенесі апрель айында сургунліктен сон ілк сефер театрымыз Бекташевның пьесасы бойынша қойылған арзықы спектакльінің премьерасына о сержелеріні топлай.